Жігітпен қыз кездесті, жігіт ашық мінезді, ашып сырлы сөйлесті, бірін-бірін сүйеді, алыс кезек күтеді. Аққайының қасында күтеді жігіт бүгінде. Қыз келеді күлімдеп, аппақ жүзі үлбіреп, қыз жігітті құшақтап, жалғыз сені сүйем деп. Осылайша ай өтті, ай артынан жыл өтті, күлімдемен ойнаумен қанша мақпал күн өтті. Қыз бір күні жігітке маған үйлен тез еді, тез жаным ау кеш болады кеш деді. Күтпегендей ол жігіт үйленемін демеді. Асығысы сенеге, себебі не себебі? Сонда қыз жылап тұрып, мен баланың анасы, мен де бір ананың жалбыраған баласы. Маған үйлен тез еді, анам айт ертең кеп, күтем сені үйімде, мен өзіңнен алып кет. Мен өзіңнен алып кет. Жігіт келмеді, оған қыз да сенбеді. Бел алмай қалған болар, жанарына жас толар. Келеді сүйгенім деп, қатты ренжіп қалар. Күні-түні күйзелді, қатты ойланып қиналды. Ертең келмесе жігітім өлемін деп жылады. Өте шықты ертеңі, өткен өмір ертегі. Өсек мені өлтірді деп өзі талға асылды. Ата-анасы түсінбей қайғырып қатты жылады. Баяғы сүйген жігіт қайынмен жалғыз қалады. Қайын қайтты бар сырын, жүректегі жан сырын. Кешікті мен кешір деп жырын айтып жылады. Кешіккенің себебі бар, неге мені күтпедің? Мұның қалай сүйгенің, мені тастап кеткенің? Көзім құрып сол күні ақ сүт берген анашым. Неге бұлай болды екен, айырылдым мен сүйгенімнен, тағдыр қатты қинады. Менде үміт қалмады, кешір мені кешір деп жігіт өкіріп жылады. Аққайының қасына қайта барады. Әдемі аққайынға жүретін қызын салады. Жасың қалайша, ауырған жүрек жарасын. Аққайынды құшақтап, кейде ұйықтап қалады. Қалайша жасың қалайша, ауырған жүрек жарасын. Сұмма жалып кетті анамды, омен қоса сүйгеніммен баламды. Бұл өмірге жалғыз мені қалдырып, қатал тағдыр мені қатты қинады. Кім кінәлі тағдыр ма, әлде өмір ме? Кім кінәлі сезім бе, әлде өзім бе? Іздемеймін мен кінәні біреуден, мүмкін кінәнің бәрі өзімнен. Сүйгеніңе жігіттер кешікпеңдер, махаббатты жүректен өшірмеңдер. Өмірдегі ең жаманы күту екен, кешіккенің тағдыры осы екен. Жігіттер мен қыздар маған күлмеңдер, жалғыз менің жүрегіме тиіспеңдер. Алдамаңдар бір-біріңді ешқашанда, менің көрген өмірімді көрмеңдер.